Ал енді әйел адамның ерінің алдындағы міндеттері қандай дегенде, Пайғамбар алейхиссалату вассалам бұлай айтқан. Әйел адамның жәннатқа кіруі оңай дейді. Бес нәрсені айтты. Иза хафиза, иза солла хамсаха, бес уақыт намазын оқса дейді. Ва сама шахраха, Рамазан айы келгенде парыз оразасын тұтса дейді. Ва хафиза фарджаха, ар намысын сақтаса дейді. Ва тоа зауджаха, және күйеуіне бойсынса дейді. Бесінші, күйеуінің жинаған дүние мүлкін шашып жібермесе, сырап қылып. Мен осы бес амалды істесе, жәннаттың қалаған есігінен кіреді дейді. Қараңызшы, сондықтан әйел адамның ең бірінші басты міндеті еріне бойсыну. Әйел адамға күйеуге шыққаннан кейін жақын кім болады? Күйеуі болады. Өйткені оның жаңағы әкесінің орнында бүкіл қамқорлық жасайтын, қауіп төнсе құтқаратын, қорғайтын күйеуі. Қарны ашқа тамақтандыратын күйеуі. Ең бірінші жауапты адам күйеуі болып қалды. Сондықтан әйел үшін, әйел адам үшін күйеуі ең жақын адам. Адамдардың ішіндегі ең жақын адам күйеуі болады. Ер адам үшін кім жақын деген кезде Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не деді? Анасы деді. Өйткені жәннат аналардың табанының астында деді. Ал әйел адам үшін ең жақын адам күйеуге шыққаннан күйеуі болады. Шаңырақтың иесі, отағасы, балалардың әкесі. Әйел адам осының разылығын табатын болса, балаларын соған тәрбиелейді. Тәрбие көрген бала әкесін, әкесі шешесін қалай құрметтеп, ыстық суықта қызметінде болғанын көріп, үлгі алып өскен бала өзінің анасын, яғни әйелін құрметтейтін болады. Демек, ер адамның біреулер айтуы мүмкін да, мынау гендерлік тепе-теңдік жоқ қой мен жерде. Ер адам үшін анасы, әйел адам үшін ері деген бұл қандай түсін, бұл кішкене бір әділетсіздік деп қабылдауы мүмкін да кейбір адам. Бұл әділетсіздік емес, керісінше оның астындағы хикметке қарасақ, ислам дініндегі осы бір концепцияның философиясына қарасақ, ер адам өзінің анасын қаншалықты құрмет етсе, өзінің балаларына ол үлгі деген сөз да. Өзінің балалары өз аналарын, демек жаңа ер адамның әйелін сонша құрметтеп қызметінде болады деген сөз. Ал егер өзіңіз ойлаңыз, ер адам өзінің анасын құрметтемесе, өзінің анасын қызметінде болмаса, райзашылығын алмаса, керісінше ренжітсе, балаларына қандай үлгі болады? Ол шаңырақ шайқалады деген сөз. Сондықтан әйел адамның міндеттері мына бір 8 нәрсеге түйсе болады. Күйеуіне қиындық тудырмау тиіс. Күйеуіне бағыну керек әйел адам. Күйеуіне бағыну керек. Бағыну деген қалай? Ол жаңағы әйел адам сезіну керек. Өзіне қанша міндеттерді алып, күйеуі оны тамақтандырып, оны киіндіріп, оны баспанамен қамтамасыз етіп, бүкіл қауіп-қатерден қорғап тұрса, демек оған бойсыну әйел адамның өзінің құрметін арттыру деген сөз. Яғни бойсыну деген кезде құл болу дегенді білдірмейді. Яғни жақсылыққа жақсылықпен қайтару керек. Құранда Алла Тағала айтады: "Ар-риджалу қауамуна аля-ниса". Ер адамдар әйел адамдардан бір саты жоғары тұрады дейді. Жоғары тұрады деген сөз ол ер адам әйеліне өктемдік жасайды, тыңдамаса сабайды деген сөз емес. Керісінше ер адам сабырлылықпенен барлық қиыншылықты сабырлықпенен, ақылменен, жігер қайрат қайсарлықпенен жаңағы табандылықпенен жеңе біліп, қандай қиыншылықтарға қарамасын отбасына қамқор бола білуіменен ол бір дәреже жоғары деген сөз. Яғни ғалымдар түсіндіреді, ол ер адам қалай жоғары болмайды дейді. Ол табыс тапса, әйелін, бала шағасын тамақтандырса, сусындандырса, баспанамен қамтамасыз етсе, міне осы нәрселерменен не болады? Қауіп қатерден қорғаса, осы нәрселерменен ол үстем болады дейді. Сондай ақ екінші, күйеуіне қиындық тудырмауы тиіс әйел. Үшінші, ар намысына кір келтірмеуі тиіс. Әйел өзінің жыныстық міндетін атқаруы тиіс. Яғни күйеуі шақырса, баруы керек. Ұлық сөзде ұяттық жоқ. Пайғамбарымыз айтқан, қандай да бір әйел дейді,
Kiyeu şakırgan kezde barmasa deydi. Nemese kelmese. Onda sol taŋ atkanşa Allah'ın periştileri oğan qarğıs aytat deydi. Ya demek özünün mindetin orındau kerek. Әйелдік міндетін. Бесінші, күйеуінің рұқсатынсыз басқа ер кісілерменен сөйлеспеу. Яғни ар намысына кір келтіретін жағдайлардан басына аулақ ұстау. Алтыншы, күйеуінің рұқсатынсыз сыртқа шықпау. Шариғаттың дәл негізін айтсақ, 3 күндік уақыт алатын сапарға күйеуінің рұқсатынсыз мүлде шықпау. Тек қана күйеуінің рұқсатын алып қана шығу. Жетінші, күйеуі ұнатпайтын адамдарменен адамдарды қонаққа шақырмау. 8-ші күйеуінің мал мүлкіне ие болу. Бұдан кеп жанағы не бұл тиянақтылыққа жатады. Я табыс тауып жатыр екен, табыс мол болып кіріп жатыр деп, оны бірін білсе бірін білмейді қойды деп, ысырапқа жол беріп, оны шашып төгіп немесе талан-таражға салып жіберуге мүлде болмайды. Міне қысқаша осылай тоқталсақ болады. Машалла, ұстаз. Ауқымды қамтып өттіңіз, Алла разы болсын.